Армысыздар, құрметті достар. Менің атым Серікбаев Сырым, және бүгін біз ежелгі грек философиясының атақты ғылымы Эпикур тұрғысында әңгімемізді одан әрі жалғастырамыз. Эпикур теориясының мәні адамның рақаттануы емес, азаптан бауы, байлық, даңқ, құрмет және табыс бәрі бекер. Олар сіз рақаттануыңыз мүмкін кезде мазалайды. Платон мен Аристотель философияның мәні бұрын белгісіз боп келген білімдері игеруде деп білді. Олардың түсіндігі бойынша философияның даму үшін математика және логика сияқты дәл ғылымдар қажет болды. Ал Эпикур үшін философиямен шұғылдануға ойлаудың салиқалы ақылға негізделген нақты әдістемесі ғана қажет еді. Эпикур шәкірттеріне мәдениеттің кез келген формасын қуаттаудан қашу керек деп кеңес берді. Оның шәкірттері қоғамдық өмірге қатыспауға тиіс еді. Мұның себебі қарапайым ғана. Мысалы, сіз белгілі бір табыстарға жетіп, басқа адамдардың үстінен билік жүргізу тетігіне ие болсаңыз, сізді көре алмаушылардың тіпті зиянын тигізуге тырысушы адамның саны көбейтіні сөзсіз. Эпикур достықты өте жоғары бағалаған. Бұл оның өз достарын қорғап, оларға көмектесуге тырысқанынан байқалады. Ол басқалардың азабын өз азабындай сезініп, адамдар оның философиясынан жұбаныш тапқанын шын көңілімен қалады. Эпикур ең алдымен үрейден құтылуға тырысты. Ол үрейдің екі негізгі бастауын бөліп көрсетті. Құдай алдындағы үрей және өлім алдындағы үрей. Эпикур үшін дін жұбаныш көзі емес, үрейдің бастауы. Адам ажалсыз болса, үрей мен ауырдан ешқашанда құтыла алмас еді. Эпикурдың атомдық теориясы. Эпикур дүниедегі бар зат материядан тұрады деп есептеді. Эпикурдың пікірінше, дүние атом мен бос кеңістіктен жасалған. Бос кеңістікке тап болған атомдар бір-бірімен соқтығысып, жанасы да объектілерге айналады. Эпикурдың бұл ойынша жан да материядан тұрады. Өлімнен кейін жан тәннен бөлініп, оның ұсақ бөлшектері бұтырап шашылып кетеді. Эпикур құдайлардың бар екеніне сенімді болды. Бірақ құдайлар өздерінің ләззаттарынан рақаттанатын, немесе азап шегетін ақылды гедонистер сияқты болып көрінді. Эпикур олар адамдардың істеріне араласпай, қоғамды көмірден өздерін саналы түрде аулақ ұстады деп есептеді. Демек, адамның құдайлардан қорқуының мүлдем негізі болған жоқ. Гедонизмнің іргелі идеялары екі бастауға негізделген. Бірінші бастау адамның іс-әрекеттерін психологиялық тұрғыдан сипаттау. Адам қандай да болса да, оның іс-әрекеті рақаттануға ұмтылысынан туындайды. Осылайша егер әлде кім жаны сүйген адамдары үшін қандай да бір құрбандыққа барса, оны бұл қадамға жетелейтін осын бәрі сол адамдардың қауіпсіздігі үшін керек деген ойдан туатын ләззат. Эпикурдың
teoriyasının ikinci bastauı adam rakat aluğa ımtılığı tez degen pikir. Rakat birden bir mağızdı kundılık. Tıraktı jani instrumentaldı kundılıklar. Men bir denini bağalaymın. Себебі оны алғым келеді делік. Яғни мен белгілі бір мақсаттымың бар екеніне сенімдімін. Бұл тұрақты құндылық. Өзіне белгілі бір мақсатқа жетуге мүмкіндік беретін нәрсені бағаласам, онда ол инструменталды құндылық. Бұл белгіленген мақсатыма жетуге мүмкіндік беретін инструмент құрал. Егер мен футбол ойнағаны қатты жақсы көрсем, онда бұл ойын мен үшін тұрақты құндылық. Қысқы кештерде аптасына 3 рет жаттығу ойын сапасының деңгейін көтеруге және ұйымшыл команда қалыптастыруға бағытталған тәсіл. Бұл жағдайда жаттығулар инструменталды құндылық. Гедонизм адамның кез келген саналы іс-әрекетінің жалғыз себебін дәл айтады. Кез келген іс-әрекет пен кез келген қылықтың тұрақты және инструменталды құндылықтарға ие белгілі мақсаттары бар. Осылайша адамның бүкіл саналы іс-әрекетін жалғыз ғана мақсат түсіндіре алады. Кез келген адам ақыр соңында ләззат алуға ұмтылады. Егер біз осындай теорияға терең бойлағымыз келіп, бір адам үшін рақат, мәселен, өмірде табысқа жету, екінші адам үшін ақша, үшінші біреу үшін сексуалды ләззат десек, онда бұл адамның іс-әрекетін бағалауда еркіндік принципінің ұстанғанымыз болар еді. Мұндай жағдайда біз адам өзіне не қажет болса, соны алғысы келеді деп қайталаймыз да қоямыз. Бірақ адамның қалауы ақыр соңында этикалық сананың таралуына әкеледі ғой. Ал бізде этикалық сана бар. Мұның басты себебі біз елсіз аралда емес қоғамда өмір сүреміз. Бізде этикалық сана бар, себебі басқа адамдардың арасындамыз, социумде өмір сүреміз. Осының бәрі ескере келгенде, гедонизм адамның іс-әрекетінің жайғана сипаттамасы емес. Бұл адамның қандайда бір жағдайда қалай әрекет етуі қажеттігі туралы бағалама пайым. Гедонизм лайықты және берекелі өмір дегеніміз рақатқа толы өмір, оған жету үшін әрекеттену қажет дейді. Эпикурдың гедонизмі Эринимия Бентам мен Джон Стюарт Милдің этикалық ілімдерінен көрініс тапты. Кейде бұл ілімдер этикалық гедонизм деп аталады. Бұл ілімдердің негізі көпшіліктің барынша көбірек бақытты деп аталатын этикалық теория. Бұл теорияның кейбір бағыттары адамның іс-әрекеттерін олар алған ләззат пен азаптың сапалық және сандық көрсеткіштері тұрғысынан қарастырып бағалауға ұмтылды. Адам шын мәнінде бақыт пен рақатқа жете ала ма? Қазіргі заманғы психология бақыт дегеніміз басқа мақсаттарға жетумен қатарласа жүретін сезім деген пікірді ұстанды. Біз мақсатқа жету жолында қажыр қайратымызды жұмсаймыз, бірақ рақат пен бақыт туралы ойланбаймыз да. Алға қойған мақсаттарымызға жету үшін қандайда бір іс-әрекеттер жасаған кезде нағыз бақытты болғанымызды кейін ғана түсінеміз. Бірақ біз ләззат алуды мақсат еткен жоқпыз ғой. Бұл жағдайда өзіміз саналы түрде алуға тырыспаған ләззат
bizge belgisiz bir marapat retinde keldi. Osımen xabarımız ayaqtaldı. Kelesi kezdeskenşe sağ salamat bolınızdır.